Қазақстанда машина жасауды дамытудың жаңа кешенді жоспары әзірленуде. Бұл туралы премьер-министрдің баспасөз қызметі хабарлады. Саланың алдағы 5 жылдағы негізгі бағыттарына машина жасау саласының өндіріс көлемін арттыру, инвестиция тарту, өндірістік және экспорттық мүмкіндіктерді дамыту, отандық өнім үшін өткізу нарығын кеңейту және салада білікті кадрлар даярлау жүйесін жетілдіру шаралары бар. Кешенді жоспарды жүзеге асыру отандық машина жасау саласын дамытудың түбегейлі жаңа деңгейіне шығарады деп күтілуде.